Құрметті көпшілік, үлкен деректер, яғни Big Data негізінде шешім қабылдау деп аталатын қашықтықтан оқыту дәрісіне қош келдіңіздер. Дәрісті құрастырушы және жүргізуші Халықаралық IT университетінің математикалық және компьютерлік модельдеу кафедрасының PhD докторы мен, Нұртас Марат. Соңғы жылдардан бергі студенттерге және магистрларға математикалық модельдеуге қатысты түрлі дәрістерді оқу негізінде және АҚШ-тың Лос-Анджелес қаласындағы Калифорния университетінде алған Болашақ бағдарламасы бойынша алған білімімді, киберқауіпсіздік және деректер туралы ғылымды негізге ала отырып, осы сабақты жүргіземін. Соңғы 10 жылдықта нарықта, ғылым техникада, өндірісте бірден жоғарғы деңгейде қолданысқа еніп, қазіргі уақыттың трендіне айналған және бүкіл әлемде үлкен сұранысқа ие болып отырған осы ғылымды сабақ беруге мүмкіндік тудырған Қазақстан Республикасы Президентінің жанындағы Мемлекеттік басқару академиясына алғысымды білдіремін. Бұл практикалық тұрғыдағы қашықтықтан оқыту кімдерге арналады? Біріншіден, деректерді талдаушыларға, екіншіден, бизнес сарапшыларға және әзірлеушілерге, үшінші, әкімшілік басқару орнындағы әртүрлі дәрежедегі қызметкерлерге және, әрине, деректерді өңдеуді үйренгісі келетін барлық тұлғаларға арналады. Дәрісте үлкен деректердің, яғни Big Data-ның қайдан және қалай келетіндігінен бастап, онымен не істей алатындығымыз туралы, Big Data технологияларын, оның ішінде Hadoop және Spark негізіндегі архитектураларға, талдауларға және болжамды талдау әдістерімен танысамыз. Жоғарғы деңгей тақырыптар ретінде машинамен оқытудың және жасанды нейрондық желілердің бастапқы негіздерін және болжалдық статистикалық талдау, талдау мәліметтерін визуализациялау сияқты білімдермен танысамыз және олардың практикалық қолданысы туралы тоқталатын боламыз. Сонымен, бұл дәріс сізге нені үйретеді? Біріншіден, деректерді қалай ұйымдастыруды, тексеруді, талдауды және әртүрлі графикалық визуализациялауды үйретеді. Екіншіден, алған біліміңізді күнделікті жұмысыңызда қалай қолдануды, көлеміне қарамастан деректерге қатысты дұрыс сұрақ қоя білуді. Үшіншіден, Big Data технологияларының, оның ішінде графикалық және болжамды талдауларға арналған заманауи программалық пакеттік бағдарламалармен жұмыс жасауды меңгересіз. Соңында ұйымның немесе компанияның жұмыс жүргізу сәттілігін қамтамасыз ету мақсатында Big Data мәліметтерін керекті идея ретінде қолданып, сенім қалыптастыратын боласыз. Ендеше, әлемдік деңгейдегі ғылымды өз мемлекеттік тілімізде меңгеруге менімен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше!